Жер асты байлықтарын үнемді пайдаланып, олардың балама көздерін дамыту ел алдында тұрған басты бағыт. Дамудың даңғыл жолына бастайтын мемлекет межелеген міндеттің бірі осы. Ең негізгі бұл қойылып отырған жаңағы көптеген мәселелерді шешсек, онда біз дүние жүзінің дамыған 50 емес, 30 мемлекеттің қатарына қосылады. Ол деген Еуропаның өзінде 45 мемлекет бар. Еуропаның өзінде. Ол енді жаңағы Америка бар дамыған, Шығыс Азия бар дамыған. Ал енді тек қана Қазақстан сол 30 мемлекеттің қатарына қосылу деген бұл үлкен мақсат. Әрине, оған біздің мемлекетіміздің жетуге мүмкіншіліктерінің бәрі бар. Енді және екі үлкен мәселе бұл адамзаттың алдында тұрған су мәселесі, тұщы су мәселесі. Адамзатқа тұщы су керек. Мінекей осы жағдайда мысалы Қазақстанның өз жерінде қазіргі бүгінгі таңда мысалы Маңғыстау өлкесін алатын болсақ, Маңғыстау өлкесінде осы 50 жылға жуық уақыттан бері тек атомдық реактор арқылы тұщытылған суды ішіп отырған өлке. Ал енді сол судың жаңа көздерін табу, суды тұщытатын бүгінгі замандағы жетілген қондырғыларды табу және жерасты суларын кеңірек ауқымды пайдалану, мінекей бұның барлығы күн тәртібінде тұрған мәселе. Елбасымыздың жаңа жолдауында да тіл мәселесіне баса көңіл бөліп жатыр. Бұл ұлттық тіл деген ол өзіміздің отанымыз, ол ұлттық тіліміз деген өзіміздің шекарамыз, ұлттық тіл деген біздің ата-бабамыз, анамыздың тілі. Анамызды қастерлеу арқылы біз ұлтымызды қастерлейміз, елімізді қастерлейміз. Жалпы елбасымыздың жолдауында көп деген мәселелер қозғалды. Соның ішінде бүгінгі таңдағы жастар еңбекке баулу, тілімізді насихаттау, оның барлығы бүгінгі таңда енді іске асып жатқан жағдай деп айтуға болады. Жастар әртүрлі кәсіп орындарын ашып, мәселен ауыл шаруашылықтар көтеріп жатыр. Соның бәрі біздің тәуелсіздігіміздің осы жалпы айтқанда басшылықтың арқасы деп мен өзім түсінемін.